Жол қозғалысына қатысушылардың назарына Байдин көшесі бойындағы жол учаскесі бір айға жабылатын болады. Аталмыш көше бойында су құбырын ауыстыру жұмыстары жүргізіледі деп хабарлайды Қарағанды су компаниясының баспасөз қызметі. Бүгінгі күннен бастап 14 қыркүйекке дейін коммуналдық мекеме өкілдері инвестициялық бағдарлама бойынша 3 шақырымнан астам су құбырын төсейді. Осы себеппен Байдин көшесі мен Қазақстан көшесі қиылысынан бастап ДСК-дағы көпірге дейін көлік қозғалысы шектеледі. Құбыр салу жұмысы көлденең бағытталған бұрғылау қондырғысын қолдану арқылы жүзеге асырылуда. Көлік жүргізушілері аталмыш жол учаскесінің жабылғанын ескеріп, өз маршруттарын алдын ала жоспарлап алған жөн.